Саламатсыздар ма? Менің каналыма қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздерге осындай тауық аяқтарынан керемет дәмді пеште пісетін тағам дайындайтын боламын. Оған керекті заттарым: картоп, сәбіз, аскөк, бұрыш, майонез, тауық аяқтары. Әуелі тауық аяқтарын қоспалармен дәмдеп аламыз. Әуелі майонезімізге бір қасық томатымызды салып әбден араластырамыз. Тауық аяқтарында әбден жуып тазалап аламыз. Оған бұрышымызды саламыз. Өз қалауларыңыз бойынша әртүрлі дәмдеуіштерді салуға болады. Осыны әбден араластырып аламыз. Дәмдеуіштерін енді араластырып болған тауық аяқтарына салып әбден араластырып қоямыз. Әбден сіңгенше, өзінің бойына жеткенше. Бір сағаттай тоңазытқышқа салып қоя тұрамыз. Әбден барлығын араластырып аламыз. Осылай енді дайындағанымызды тоңазытқышқа салып қоямыз. Оған дейін керекті гарнирінің тағамдарын турап аламыз. Картопты осылай етіп ұзыншалап тураймыз. Керек заттарымыздың бәрін осылай турап дайындап аламыз. Енді турап атқан картоптарым ұзынша етіп турап аттым. Енді сәбізімізді тураймыз. Оны да өз қалауларыңыз бойынша турауға болады. Менде азғантай 3-4 адамға дайындап атырмын. Сіздер молдау адам болсаңыздар, осы растворын тағы да көбейтіңкіреп саласыздар. Сарымсақ турап атырмын. Уақтап сарымсақ турап саламыз. Енді қалған жуамызды тураймыз. Картоптың барлығын турап алдым. Енді осылай етіп жуанды да турап аламыз. Барлығын турап дайындап алдым. Енді банағы тауық аяқтарымызды саламыз. Соны дайындаймыз. Тауық аяқтары керемет болып шықты. Осыны енді пештің осындай решеткасына салып, бір-бір данадан салып, мынадай таяқшаға орналастырамыз. Бір-бір тауық аяқтарын бір-бір көзінен өткіземіз осылай етіп таяқшамызға. Менде өткізіп атқан тауық аяқтары. Осыны барлығын осылай етіп өткізіп
тізбектеп аламыз барлығын. Сонда керемет болып, дәмді болып шығады. Әр түрлі тағамдарды әр түрлі қылып пісіруге болады дәмін. Осылай етіп барлығын тізіп алдым. Енді қалған тұздығына картоғымызды салып араластырамыз. Әбден картоғымызға өзінің сөлі шығады. Тұзын, бұрышын осыған саласыздар өз қалауларыңыз бойынша. Енді осылай барлығын әбден араластырамыз. Түгел сөлін араластырып жібереміз картоппен. Оған енді туралған сәбізімізді, сарымсағымызды салып, тағы бір араластырып жібереміз. Енді протеинімізге пергамент қағазын төсеп, астын кішкене майлап жібересіздер, май құйып. Мен май құйып жағуын ұмытып кетіппін. Астына осылай етіп жуасын төсеп аласыздар. Үстіне дайын картоғымызды осылай саламыз. Барлық шетіне жеткізіп, жағып аламыз дайындап. Салып барлығын. Енді қалған жуаны бетіне салып жібереміз. Аскөкті де салып жібереміз бетіне. Енді кішкене салат болды үйде. Сол салатты салып жібердім. Салмасаңыздар да болады. Өз қалауларыңыз бойынша. Енді лавр жапырағын салып жібердім. Енді осының үстіне балғын аскөгімізді де саламыз. Пісерге жақын алып тастасаңыздар болады, дәмін шыққасын. Мен де бәрін салып дайындап алдым. Енді осының үстіне сұйық май қосып жібердім. Жаңа астына құйып жіберу керек еді. Ұмытып кетіппін. Үстінен құйып жібердім. Кішкене су қостым. Енді осыны пешімізге салып пісіріп аламыз. Осылай етіп, міне осындай етіп тізбектеп алдым. Тауық аяқтарын барлығын бір шеттеріне пешімізге салып, осыны енді 45 минутта пісіріп аламыз. Міне піскен тауық аяқтары мен гарнирім. Керемет жұмсақ болып піседі. Енді осыған айналасына тауық аяқтарында саламыз. Таяқшамыздан алып. Осылай етіп барлығын алып орналастырамыз ыдысымызға.
Керемет болып шыққан тағамым. Міне осындай болып дәмді, ерекше болып шығады. Әртүрлі тағамдарымыздың жасалу жолын көрсетемін. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Міне осындай дәмді тамақ, ас болсын. Сау болыңыздар баршаға.